жақын жылы болып тұрады. Да, иә. Қош келіп отырсыз, үміткер. Өте сымбатты, сүйкімді қыз екенсіз, Назерке. Менде сізге енді мақсаттың әңгімесіне қарап, енді көріп отырсыз ғой. Ол өзінің әкесіндей болмайды, өз баласындай болмайды деп өзінің бір іштегісін көрсетіп қойған сияқты. Менің сізге мынандай сұрақ қойғым келіп тұр да. Сіз біріншіден қызыңызға әке іздеп отырсыз ба, әлде өзіңізге жар іздеп отырсыз ба? Менде екеуі бірге, өйткені қызым... Жоқ, енді екеуі бірге болғанда мақсат мына аяқта сізге өте керемет жар болады, бірақ қызыңызға әке бола алмайтын сияқты мен ойымша. Өйткені әңгімесінің өзі былай болып тұр да, мен оны қашқақтап жатыр да, әке мен емес, кейін өскеннен кейін ол әкесін іздеп барады деген сияқты. Ал сізге айтарым, негізі қыздың өз әкесін тегін берген дұрыс. Ол не дегенмен, баққанмен ол ертең тек деген ол қан қуалайды. Қан бар, ген бар дегендей. Ол өзінің ертең ол мақсатын тегін алғанмен мақсатын руын ала алмайды ғой, дұрыс па? Оның тарихын ала алмайды, оның генетикасын ала алмайды дегендей ғой. Сол себепті екі жақты әдемілеп ұстасаңыз, ол қызыңызда керемет болады. Осыған жауап бере салайыншы, Даниярдың пікіріне келіспеймін да. Негізі жаңа тегін айтып жатыр ғой, әйел адамның емес, керісінше жаңағы әкесінің тегін беру керек деп жатыр да. Мысалы, біз ол кісі, бұл сіздің өміріңізде не болғанын білмейміз да. Мүмкін ол кісі тастап кеткен шығар, бала туып алады да, мысалы ер адамдар бар ғой, істейтіндерін істеп алады да, ертең күні тастап кетеді мысалы. Мен мысалы мамамның тегі менде, мен әкем тегіне мысалы ауысқым да келмейді, ауыспаймын да дегендей ғой. Сол үшін бұл жерде жаңағыдай бұл кісінің өмірі не болғанын білмейміз. Сондықтан да біреудің мысалы баққан адам тегін берген дұрысырақ, чем тастап кеткен керек болған адам тегін берген. Айта салсам бола ма? Жоқ, мен жауап бере салайыншы, пожалуйста, бір тез. Мен айтқым келіп отырғаны, ол кісі қандай жаман болса да, енді танымаймыз ғой, білмегеннен сыртынан айтпай ақ қояйық. Бірақ та сол кісі болмаса, Назерке ханым сондай тәтті қызым өсірмесе, дұрыс па? Сол кісінің арқасында сол да бір қандай жаман болғанымен сол кісі себепкер болып сіздің өміріңізге бір рұқсат сыйлаған қызыңыз бар. Қош келдіңіз, Назерке ханым. Енді мына жерде білмеймін, бала жаңағыдай тақырыптар қозғалып жатыр ғой, бірақ осы бір болып жатқан мәселеге енді кімнің мақсаттың жауап бергеніне қарасам, бірақ негізі мақсат сізді бағаламай қалатын сияқты да, сізге двойной мақсат бала болмаса бір күйеу болып жартады деп айта алмаймын. Жоқ, айта кетейінші да, енді бала деп жатыр ғой, енді дұрыс, енді Айбектің біреттегі істегені балалық болған шығар. Енді мен мысалы қадам жасайтын болсам, бірінші ата анасымен танысам, одан кейін жұптыққа ұсыныс жасаймын, одан кейін барып үйленуге істеймін да. Енді Айбектің балалықпен істеген нәрсесін айтып отырған шығар деп ойладым. Мен при чем тұрсам? Эдуардға айтсай, қыз пікірін айтып жатыр ма саған? Соған пікір ретінде жауап бер. Айбекті ананы мынаны деп салмай ақ қой, қызық адам екенсің сен, бар ғой. Бауырсақ ханым, негізі мақсат, сіз мына жерде қатысушы болып отырғаннан кейін біздің мақсат кішкене пікір көтере алмайды, Бауырсақ ханым. Өйткені байқайсыздар ма, мақсатқа бір минусын айтсаңыз, сразу сол адамның встречный минусын іздеп шығады. Ол дұрыс емес, пікірді қабылдай алу керек. Бірақ та жаңа айтып жатыр ғой, мен данамен қосыламын. Негізі тапқан адам, это понятно, но баққан адам ол бірінші тұрады. Бір адам табады, а бір адам мысалы 20 жыл, 30 жыл бүкілін береді екен дүние пәлесін. Одан кейін тапқан адам ол бағалы тұрады. Ол біріншіден. Екіншіден, мақсат, егер де сіз шыныменен мақсат бізде үйленбеген, тұрмысқа шықпаған қызды күтеді. Неге сіз онда талаптарыңызды өзгертпейсіз? Ертең мысалы Назеркенің жылап қалмасына кім кепіл? Неге өзгертпейсіз сіз оны? Мысалы мен айтпаймын, әр мына жерде қатысушы құқығы бар. Үйленген болсын, үйленбеген, просто мен түсінбеймін да, Балауса ханым. Ажырасқан деп мен ешқашан білмеймін. Мен өзім есік көрмеген, тұрмысқа шықпаған қызбын. Дегенменен мысалы сіздер айтасыздар, ойбай ажырасқан деп бетімізге басасыздар деп. Егер де сіздер ажырасқан жандар болып, өздеріңіз ажырасқан жанды қабылдамай жатсаңыздар, ажыраспағандардан не күтесіздер дегім келеді сіздерге. Жулияға жауап бере кетейінші да енді. Жаңа айтып жатыр ғой, енді баққандікі қаққандікі деп бір Жулия бір бағып көрген адам сияқты әңгіме айтып жатыр да. Жулия әңгіме айтып жатыр, тағы кім бар? Тұра тұр, мен жауап бере кетейін енді. Енді бір Жулияда бағана да бір пікір талас келіп қалып еді ғой. Енді Жулияға бір үміткер келмей жатқаннан кейін сәл ми ашып жүр ма деймін да. Сондықтан жігіттер, егер де біздің мисс Жулияға үміткер болып келіңіздер, сәл өз өзімен. Жоқ, мақсат, сенсіз шынымен неге? Мақсат, сұрақ қойылған кезде тек жауап беріңіз оны. Басқа Балауса ханым, енді мен жоқ, басқалар енді солай ойлап қалуы мүмкін, мақсат пікір көтере алмай. Енді кім айтты, мен ішімде не бар, ойыма қандай нәрсе келіп тұр, соны айтамын. Жоқ, жақсы, мақсат сізге сұрақ. Сіз айтып отырсыз ғой, мен сондай бір әкелік жылулығымды көрсете алмауым мүмкін деп. Қаншалықты сізге маңызды сіздің балаларыңызға ол кісінің жылулық көрсеткені? Енді былай да, Балауса ханым, қазір иә, қызына енді әке боламын деп өтірік істеп отырсам да, мысалы жақсы адам болсам болады негізі? Жоқ, өтірік айтты деп отырған жоқпын, сізге менің сұрағыма жауап берсеңіз болады. Жоқ, дұрыстап қойыңызшы да, басынан түсінбедім. Сіздің балаларыңызға сіздің болашақ жарыңыздың қамқорлық көрсеткені, жылулық көрсеткені маңызды ма?
енді маңызды деген сияқты, маңызды деп айтқанда бәрібір өз анасындай, өз әкесіндей болмайды. Бұлай қарап тұрса, соны айтып түсіндіргім келіп отыр да. Сондықтан сіз ондай қарым-қатынасты талап етпейсіз, күтпейсіз. Талап етпеймін, талап етпеймін мен. Жоқ, мына жерде мынандай дүниеде бар ғой, мен айтсаңшы, да, еңлік. Иә, мен мақсат түсініп отырмын. Енді жаңа көптеген әңгімелер кетіп жатыр ғой, тапқандыкі, баққандыкі деген сияқты. Негізінде мақсат өзінің тапқан баласын асырамай отқан адам біреудің баққан баласын асырайды деп ойламаймын да. Өз баласына мейірімі жетпей жүрген адам біреудің баласына мейірім негіз көрсетпейді. Енді еңлікке жауап бере кетейін, балауса ханым. Жауап бере кетейін. Енді бірақ еңлік, сенде өзің алдыңа не болатынын білмейсің ғой, бірақ ертең басыңа түскен кезде көресің деп айтып келеді саған. Біріншіден сен білмейсің ғой, басыңа түсе ма түспей ма. Сен тұра тұр, біреуге не айт, мысалы біреуге не тілейсің деген сияқты, сол өзің басыңа айналып келеді. Еңлік, мен мақсат саған жаман нәрсе тілеп отқан жоқпын, по факту болған нәрсені айтып жатырмын. Саған жаман, еңлік деп жатқан сақтайық. Еңлік және жекеге соншалықты өтпеуіңізді сұраймыз. Жоқ, негізі еңлікке балауса ханым, қазір қатты айтсам болады да, қатты айтсам болады, бірақ мына жерде бүйтіп қатты айтсам қазір мына жерде арамыз дұрыс емес болып қалуы мүмкін да, сондықтан жақсы, артық кетпейік. Менің ескертуім осы. Зарина, мысалы кеше Айбектің тарапына слабый деген әңгіме болған кезде еңлік қалай ашуланды да, бұл мақсаттың да тарапына сондай, сен слабыйсың деген сияқты айтылып тұр ғой, олай бөлмейік. Мақсат қайта пікір көтеріп тыныш отыр да, жаңа Джулия ханым да айтып жатыр, пікір көтере алмайсың деп. Джулия ханым, сізде кезінде мысалы Айсұлтан мен Нұрсқаннан кейін екі күн бойы эфирге келмей ренжіп мына жерде тұрып шығып кеткен кездеріңіз болды ғой, барлығымызда болады пікір көтере алмайтын кез. Сол үшін мақсат көтере алады екен, күліп жүреді екен деп бетіне басып айта бермейік ол нәрсені. Дұрыс, енді еңлікке жауап бере кетейінші та, енді еңлікті жаңа айтып отырдың ғой, мен қайта қайта айналып айналып басынан енді былай айтқым келіп тұр да. Мақсат керек емес, мен жоқ, балауса ханым, мен айтқым келіп тұр пікірімді. Керек емес, мен айтайын дегенім, жоқ, балауса ханым, мен айтқым келіп тұр пікірімді. Сіз тағы да артық кеттіңіз негізі. Еңлік. Жоқ, балауса ханым, айта салайыншы. Соны ескерсеңіз болды. Жалпы ер жігіттердің намысына тиіп сөйлейтініңіз. Негізінде мен намысқа тиіп нәрсе айтқан жоқ. Жоқ, балауса ханым, балауса ханым, айта салайшы енді. Жоқ. Жауап берейік, жауап берейік те енді. Балауса ханым, жауап беріш, айтып отыр ғой. Жоқ. Мақсат не болды ашуланды? Жоқ, не болғанда енді еңлікте енді қатты айттың деп тұрда, бірақ еңлікке де. Мақсат қоя салшы. Сабырға келейік. Мен дұрыс істеп жатқан жоқпын, мен керісінше айтып жатырмын, ер жігіттің намысына тиетін сөздерді. Енді Айжанды енді түсініп жатқан сияқты болдым. Бір ретте енді көрдік қой, Айбекке де слави деген кезде еңлік нарда шыр пыр болады. Еңлік саған былай айтқым келеді де енді, бірақ Құдайға шүкір деймін да, менің қарындасым ағасының көзінше бай іздеп отқан жоқ та, соған қуанамын менше. Мысалы тұра тұр, менің қарындастарым, тұра тұр, менің қарындасым, тұра тұр, менің қарындасым менің көзімше жігітпен сөйлеспейді да и кездеспейді да. Сен ұялмайсың ба, ағаң екеуің бір жерде? Ағаңның көзінше микрофоныңызды алып алайын ба сізден? Жоқ, өзі енді тілімді қыстырып отыр да, айтпайын деп едім, өзі мақсат тоқтаңыз. Микрофонды қолыңызға алмаңыз әзірге. Мен айтқанға дейін. Кеше ғана еңлік, еңлік, мен сізге айттым ғой, ер азаматтың жекесіне өтетін, намысына тиетін сөздерді айтпай-ақ қойыңыз деп. Содан кейін де сіздердің араларыңызда ұрыс сондықтан пайда болды Айжан ханыммен. Мен ол жерде Айжан ханымдыкі дұрыс емес демеймін, немесе тек қана Айжан ханым дұрыс емес емес, сіздерде екі жа... сіз менімен ұрысқыңыз келіп отыр ма? Онда менің сөзімді тыңдаңыз. Тыңдаңыз, сіз бірнеше рет жекеге өтіп, сондықтан да Айжан ханыммен араларыңызда ұрыс болды. Айбек те қосылды ол ұрысқа. Одан кейін мақсатпен айтып отырсыз, мен бір рет ескерту жасадым сізге. Жеткілікті ғой. Мен жақтан жалпы ешқандай да сөз берген жоқпын. Жоқ, балауса ханым, мен мақсат еңліктің тарапына сөз айтпай тұра тұрыңызшы әзірге. Қарым қатынасыңыз туралы айта берсеңіз болады. Балауса ханым, ортаға сұрақ қойшы. Жоқ, мен сөйлесем бола ма? Бір ауыз. Мен сабырмен сөйлеп отырмын, сабыр сақтап. Енді білмеймін, еңлікке болсын, басқалар болсын, қатысушыларына да Айбекке бүйтіп қатты айтқандай отырдым. Мен қазір барынша сабыр сақтап отырмын мақсатқа. Бірақ жігіттер негізінде мені жігіт ретінде түсіну керек деп ойлаймын. Ол нәрседе просто бұл жерде қатты кетіп жатсың да мақсат. Мен қазір саған мен еңлікке де қоя сал, ондай нәрсе жекеге өтпе деп отырмын да, сен жүргізуші айтып жатса да, басқа айтып жатса да тыңдамай отырсың да, есіңді жинап нормальный пікіріңді айтып жүр. Мен саған никогда жекеңе кететін, қатын іздеген, бүйткен, сөйткен деген әңгіме айтушы болма. Мен саған тыңдап алсай сен бірінші, жарай ма? Екінші, ондай әңгіме айтады екенсің, алдағы жағыңды мен сындырып қолыңа ұстап беремін. Ұқтың ба? Ұқтың ба? Ұқтың ба? Құрметті көрермен, сіздерден тағы да кешірім сұраймыз. Себебі өкінішке қарай біздің қатысушыларымыз бүгін не болғаны белгісіз, бірақ таңнан бастап жұдырықтарын ала жүгіріп, ашуларын тізгіндей алмай отыр.
Мақсат. Кешірім сұраймын, эмоциямды стаямай қалды. Кешірім сұрамай тұра тұрыңыз. Негізі ескерту бірнеше рет жасалды. Күн сайын, Айбек бар ішінде еңлік бар. Неге осындай ұрыс күнде қайталана береді? Жоқ, Балаусаған, мен жауап берейін. Еңлік жауап беріңіз. Иә, Балаусаған. Біріншіден сізден кешірім сұраймын, жаңа эмоциясында кішкене бір тіл қайтарып қойсам. Негізінде бұл нәрсені мен бірнеше рет сезон басталғалы бері осы нәрсе қайталануда. Себебі мен бір қатысушымен кішкене бір конфликтқа кеп қалсам, Айбек оның ішіне автоматты түрде бір араласып кетеді. Оны енді түсінулеріңізді сұраймын, себебі біз енді бір туған болғандықтан. Мен маған негізінде жекеме өтіп талай әңгімелер айтылды да мына жақта. Көк бет, бет бақ, бай іздеп отырсың ағаң көзінше. Неше түрлі әңгіме айтылды, мен оның бәріне шыдап келдім. Мен кеше сізге айтқанын естідім. Мен Айжан ханымға ескерту жасадым. Жоқ, мен айтасам. Еңліктің тарапына олай айтпаңыз деп айттым ғой. Иә, өйткені қараңыз, мен тарапыма айта берсін, мен көтерем. Бірақ мен ағам тарапына, жаңа Эдуарда сөйледі. Жинақталыңыз, жыламаңыз, сабыр сақтаңыз. Жоқ, Балауса ханым айтышты, енді осы жобаға келгелі ондай нәрсе болмағанда менде біреуге неғып білем, осы жобаға келген кезде де өзім айтқан болатын, бұл жобада махаббат алаңы деген сияқты бұндай нәрсе көрсетпейміз деп. Енді еңлікте жаңа қатты айтып жатыр да енді. Енді бұғанда неге мен қатты айтамай, бұл да мен намысыма тиіп жатыр. Менде намысына тигізіп айтайын деген сияқты айтып отқан жайым бар. Мақсат, сен де өтіріктене тұра тұр. Жоқ, тұра тұр сен де. Бір бәле болса, еңліктің сөзін жақтай бересіне бастайын деп. Сөйлеймін. Сөйлемейсің, кім сөйлейді, не істейсің ал? Ерасыл, тыңдаңыз. Мақсат, сөзіңізді аяқтаңыз, содан кейін айтасыз. Балаусаған, мен де білем, бұлар қазір еңлікке сөйлесең, Айбек бар, Айбекке сөйлесең, Ерасыл бар. В общем, мен төртеуі бір-бірін сөзін сөйлеп, не алатты. Жаңада еңлікте қатты айтып жіберді негізі бұлай, түсінетін адамға. Мен сіз естідіңіз ғой менің ескерту жасағанымды еңлікке. Бірақ енді мақсат болды. Сіз неге ары қарай жалғастырдыңыз? Жоқ, енді Балауса ханым, енді бұларға да тигізіп айтпасаң түсінбейді де, түсініп тұрсыз ба? Бұларға да бір-екі рет тигізіп айту керек, кәдімгідей ағаңның көзінше осындай істеп отырсың, ұялмайсың ба деген сияқты айту керек та. Сол кезде сонда мені ескермейсіз бе? Мен сіздерге қоя қойыңыздар деп айттым ғой. Кешіріңіз, бірақ эмоциямды ұстай алмаймын. Жоқ, Мақсат, саған Айбек бір нәрсе деді ма саған? Ау? Жоқ, Айбек. Жоқ, тоқта. Жарасындырам деген жоқ. Сізге де рахмет. Жоқ, оның алдында жігіттер, микрофондарыңызды қойыңыздар. Пікір керек емес сіздерден. Сіздер сәл болса да пікір көтере алмайсыздар. Содан кейінде сіздер жұдырық ала жүгіресіздер. Қыздар пікірді мүмкін ұрсатын шығар. Бірақ олар сіздер сияқты мынадай дүниелерге бармайды. Қыздар, не дейсіздер? Мына жерде мынандай мәселеде барлығын түсініп отырмыз. Айжан, рахмет. Назым, Зарина, айтыңызшы. Балауса ханым, негізі кәдімгідей сыйластық жоқ екені көрініп тұр да қатысушылардың тарапынан. Бұдан кейін бұлай жасайтын болсақ, өзімізге өзіміз бәлетілеп аламыз. Қазір көрермендерге де сүйкімсіз көрініс жасап отырмыз мына жерде. Бір-бірімізді сыйлайық, бір-бірімізді құрметтейік, объективті пікір айтайық, бауыр, бірденке шірденке деп бөлініп алып мына жерде махаббат алаңында махаббат нәрсе. Жақсы, Зарина, білеміз ары қарай. Құрметті көрермен, бізде жарнама, жарнамадан кейін шымылдық ашыла ма жоқ па білетін боламыз. Құрметті көрермен, біз жарнамадан оралдық. Алдымен белгіні көріп алайық. Соңғы белгі бізде Аянада. Не деп жазылып тұр, айтыңыз? Қылығы қандай? Бізде жаңа еңлік ашуланып шығып кетті, артынан Айбек кетті. Кейін мүмкін оралар, көрерміз. Ортада бізде Мақсат және Мақсатқа келген үміткер. Назырке, сізден кешірім сұраймыз. Көз алдыңызда осындай жағдай болып жатқанына. Қоятын сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіз, Мақсат. Назырке сұрақ қой. Мен айтып кетсем бола ма? Негізі жалпы Мақсатты барлығымыз былай айтып жатамыз ғой енді. Артық сөйлейді деген сияқты. Бірақ Мақсат жағынан бір жақсы жағы, сіз таңдап отырған жігіттің, ол кісі андай шай орамал кепкенше дейді ғой, ол кеппей жатып ұмытып кетеді ғой. Біз жақтан ауыр сөздер кетеді негізі Мақсат тарапына. Біз қыз болғаннан кейін енді қол жұмсай алмайсың, сөзбен қатты қатты сөйлеп қоятынымыз бар. Бірақ Мақсат шыққаннан кейін
ұмытып кетеді, сонысы өте керемет жігіт. Енді қазақтың мақалы жаңа айтып кеттім, енді бұл жақсы адам болғаннан кейін сондай да. Мысалы, мен қолымнан ондай да дүние келмейді, да? Мысалы, мен ұмыта алмаймын. Бір күн мүмкін жүремін, мүмкін бір сағат жүремін дейсіз. Содан кейін бір ақыл жібере аламын. Ал мақсаттың бір жақсысы осы да, тез ұмытып кетеді, соны кішкене біз пайдаланып қалатынымыз бар. Сондықтан қыздардың тарапынан мен сенен кешірім сұрағым келіп отыр, мақсат. Біз қыздар болғаннан кейін сонда кішкене болып қояды, артық сөйлеп қоямын жені. Бір жағынан біздің, білмеймін, назымыз, еркеміз деп бір жолға бізді кешір дегім келіп отыр. Сондықтан сізге айтарым, өте керемет жігіт, енді кішкене сәл-сәл бой жетпегені болмаса, бірақ енді ойы, сөзі, өзін ұстағаны, күлдіргені өте тамаша жігіт. Енді мақсат Айжан ханым кешірім сұрап жатыр, айтып жатыр қыздардың атынан деп, сіз ештеңе айтпайсыз ба? Сізде артық кеткен кездеріңіз болды. Дұрыс, мен де енді эмоцияның үстінде қатты терген бар, енді еңлікте айттым, мен де айттым деген сияқты, эмоцияның үстінде барлық нәрсе болады енді. Прямо эфир болғаннан кейін ондай-ондай болып тұрады, барлығы түсінеді деп ойлаймын, арғы бетте көріп отырған көрермендер де. Сондықтан егер де еңліктің тарапынан қатты кетіп ататын болсам, кешірім сұраймын негізі. Кешірімде тұрған ештеңе жоқ, Айбектен де кешірім сұраймын. Бірақ енді жаңағы эмоциямен шығып кетті, еңлік жақтан да шықты, мен жақтан да шықты, оны дұрыс шығаны түсінеді. Еңліктен кешірім сұрайсыз? Кешірім сұраймын, иә. Еңліктің өзі болса да еңлікте кешірім сұрайтын. Жақсы, жарайсыз. Негізі біз танитын мақсат осындай. Ақ көңіл. Ашуы тез қайтады. Шымылдықты ашып алайық, иә? Шымылдық ашылсын. Жанымды тербеші, I love you, baby. Қасыма кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Әсеріңіз қалай? Әсерім жақсы, енді сырт келіп еті бәрі кеп тұр, енді сөйлесі келе бір жан дүниесіне қарай көреміз деген сияқты тұр енді. Иә, негізі бойларыңызда шамалас сияқты меніңше. Барлығы кеп тұрған сияқты. Енді Балсам сұрақ қоя кетейінші. Алдында бір рет үміткер келгеннен кейін бір өзінің талаптарын өзгерткен болатын да мақсатшы. Жас айырмашылығы, енді характер деген сияқты бәрін өзің айта кеткен боласың, 25-ке дейін, 18-мен деген сияқты. Соған қазір ұстанасың ба? Әлде қалай, оны қазір қайта бұзасың ба? Талаптарым қазір негізі талапқа негізі қарамаймын шынымен, 40 жасар кесе де қабылдай беретін болып. Талап жайда қалды. Иә, бірақ өзім мұздай 18-дегі қыздай болса болды. Жасына мән бермеймін деп тұрсыз ғой. Ауыса ханым, сұрақ қойсам болады ма? Иә, қойыңыз. Назерке, қош келдіңіз. Енді жігіттің көңілін табу асқазанынан дейді ғой. Ас үйге қалайсыз? Тамақтар жасау қолыңыздан келеді ма? Негізі мен өзімде жеке кәсіпкерлік тоже пиццериям болған. Қазір енді бизнеске фокус қойғаннан кейін тамақ жасамағалы біраз болды. Үйде бір болып тұрады, аптасына 2 рет, 3 рет. Керек кезде жасаймын дейсіз ғой, иә? А егер де жаңағыдай отбасылық жағдай болып жатса, ер адам жағдайым жасап жатса, мен үйде отыруға әзірмін, тамағым дайын. Түсінікті.